Сәлем достар, баршаларыңызға қайырлы кеш. Бұл сабақ 85-ші сабақ. Бұл сабақта Pixar және Киномастер сабақтары бірігеді. Бұл сабақ тікелей блогерлерге және де керемет видео рамка стим деп жүргендерге жалпы барлығыңызға пайдасы тиеді деген үміттемін. Бірінші біз Pixar арқылы жұмыс жасаймыз, кейіннен Киномастерге өтеміз және Ерғайсыр программасында қолдана өтеміз. Окей достар, біз сабағымызды бастайық. Әрине, бірінші біз Pixar-ға жүгінетін боламыз. Pixar сабағы бізге ең басты көмек. Достар, біз керекті фотоны, яғни қолданылатын фотоны достар, сіздер скриншот қылып арқылы аласыздар, себебі бізге экранның размері маңызды, ол соны мінекей оңғаратып, окей, әрмен қарай енді фонды ақ қыламыз, оны фонды ақ қылуды сіздерге үйретудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені барлықтарыңыз білесіз, осындай көлемдегі міндетті түрде скриншот етілген фотоны ақ қылу керек достар, себебі бізге экранның нақты размері керек болады. Окей, осындай пустой фон ашылғанын көріп алайық. Мінекей бірінші бізге керек түсті таңдаймыз. Окей, енді фигура. Фигурадан кейін төрт бұрыш. Залит. Залитті басамыз. Шімтеп, окей. Мінекей, жоғарысынан тартамыз. Қазір біз рамканы қолдан жасап жатырмыз, достар. Сіздерге дайын рамка бар. Енді рамка для видео деп гугліңіз десеңіздер көптеген түрі шығады. Мен әрдайым өзім сіздерге қолдан жасап көрсетем. Себебі қолдан жасалған нәрсе сіздер дайын болып жүресіздер. Окей, өшіргішті алып фигураға кіріп, енді мінекей бір жанын өшіріп тастаймыз. Мінекей өшіргішке кіріп фигураны аласыздар. Енді мына жерден тағы бір слой ашамыз. Окей, пустой слой. Мінекей өшіргішті алып кішкене өшіре салайын. Окей, енді мінекей жоғарыда плюс батырмасы, пустой слой. Окей, пустой слой ашылды. Әрбір объектінің, әрбір фигураны достар бөлек слойға істеп алыңыздар, себебі өшіруге удобно болады. Мінекей астынан қызыл сызықпен дәл осылай жүргізіп өтеміз. Енді осының үстіне достар біздер өшіргішпен, жоқ, өшіргіш қажет жоқ, бұда тағы да қоюлағышқа кіріп алып, біздер фигураға кіріп алып, бізге фигура тағы да керек болады. Пустой слой, міндетті түрде көрдіңіздер, әр объектіні бөлек-бөлек слойларға аламыз. Сары енді ішінен бұл бірінші достар, бірінші дизайн бұл жасалып жатқан. Мінекей осылайынан сары бұл адамның аты жазылатын жер. Қазір бұны өшіргішті аламыз. Окей, өшіргішті алып, мінекей өшіргішті басамын және фигураны таңдаймын. Фигураны таңдап төрт бұрыш таңдалып тұр. Окей, осылайынан төрт бұрышын сызып аламыз, кішкене қисайтамыз, жандатып кішкене қисайтып қыр сияқты қылып қоямыз достар, көрдіңіздер, мінекей дәл осылай қыр сияқты қылып қоямыз. Окей, бұл бізге ат жазылатын жер. Енді бұны істеу маңызды емес достар, бірақ та көріп жатсыздар, шынында да әдемі көрінеді. Окей, тағы бір пустой слой ашамыз. Пустой слой ашып достар, бұл ашылған слойды мінекей сарының астына түсіреміз. Сары соның төбесінде қалу керек. Қазір біздің жасайын деп жатқанымыз міндетті түрде сол жаңа слойды үстінен басып таңдап қойыңыздар. Қазір біз істейін деп жатқанымыз көлеңкі. Көлеңкіні қолдан қалай тем беру керек болады, соны үйренеміз. Енді астынан осылай қара бір фигураны, төрт бұрышты фигураны жіберіп аламыз. Окей, өшіргішті алып мінекей тура бұның жанын анау сияқты кішкене осы тең болғасын, енді объектіден кішкене шығып тұрады мінекей. Қазір алғасын түсінесіздер. Мінекей тура тең сияқты болып тұр артында. Енді соның күшін кішкене азайтамыз. Тең деген қою қара болмайды, кішкене ашықтау қара болады. Мінекей достар, мінекей көргендеріңіздей тең болды. Енді біздің әрмен қарай жасалып жатқан нәрсе фигура кіріп, мінекей мына жерде объектілерді таңдасаңыздар болады достар. Біз қосымша плюс дизайн жасайын деп жатырмын достар. Мінекей 5 жұлдызды бассаңыздар дәл осылай керекті фигуралар ашылады. Соның ішінен өзіңізге керекті бір фигураны таңдап алып, әрмен қарай бояқ ретінде қолданамыз достар. Бұны біреу біліп біреу білмесе керек. Міндетті түрде түстен ақ түсті таңдап аламыз. Окей, ақ түс негізінде көбінесе ашатын түс. Мінекей көрдіңіздер, дәл осындай функция. Мінекей осы уақытқа шейін фотоларды көбінесе қолданбайтын бұл функция қызықпай, бүгін қолданып көріп жатырмын, сіздерге де көрсетіп жатырмын. Мінекей дәл осылай керекті бізге дизайндар шығарып береді достар, өте керемет көрінеді бұл. Окей, бұл жұмыс сіздерге ұнады деген ойдамын. Ары қарап сақтап біз келесі бір дизайнға өтеміз. Бұл тағы бір түрі. Келесі түрі тура солай түс таңдалады. Түсті таңдап достар фигураны таңдаймыз. Фигурадан окей, залит таңдалып тұр. Астын кішкене көтереміз жасыл қылып, үстінен тағы бір бордовый қою қызыл түспен үстінен жүріп өтеміз. Окей, бұл таңдалды деп ойлаймын. Енді біз үстінен қою қызыл түсті таңдаймыз. Окей, қызыл түсті таңдап алайық. Окей, таңдалды.
Мінекей енді жоғарысынан тағы бір жүргізіп өтеміз. Енді барынша экранның жартысын алмай кішкене достар астынан да үстінен де аз орын қалдыра беріңіздер. Қазір мен сіздерге мінекей бояғышқа кіреміз. Мінекей енді ақ түсті таңдап ала салайын. Окей, енді бояғышқа кіреміз. Бояғышқа кистке кіреміз, яғни 5 жұлдыздың үстін басып қалсаңыздар достар, сіздерге көптеген фигуралар шығарып береді. Бояуға болады деген фигуралар шығарып береді. Мінекей мына жерден әртүрлі фигуралар бар достар. 5 жұлдызды әртүрлі фигуралар бар. Соның ішінен біреуін алып өзіңізге, мінекей қыздарға арналған гүлдерді таңдай салайық. Осыдан айтып, окей. Енді мына жерден ақ түсті таңдалаңыз міндетті түрде. Окей. Бұның бір функциясы жақсы жері, мінекей қойсаңыздар өзі әртүрлі фигурада осылай боялып шыға береді. Мінекей көрсеңіздер, енді жақында жаңа жылға байланысты бұл жерде қосымша объектілер қосылады достар. Әр негізде жаңарып тұрады. Окей, бұл функцияны да сақтап қояйық. Келесі біздің функция тағы да мына жерде объектті өзгертіп алды. Мінекей достар, түрлі объектілер өстіп өзгерте берсеңіздер де болады. Тек қана бұны рамкаға емес фотошопқа да қолдансаңыздар болады достар. Мінекей домалақ ішін залит қылып бүтеу қылып қоямыз. Мінекей дәл осылай функция. Енді алдағы уақытта достар дәл осы функцияға байланысты мен басқа да фотошоп түрлерін көрсетемін сіздерге. Мінекей көріп жатсыздар, керемет шығады. Әр жерінен домалақ домалақ қылып қойып, бұл да бір рамка болып жатыр. Енді достар, қазір бұл рамкалар не үшін қажет деп түсінбей отқан шығарсыздар. Сіздерге бұл рамканы, яғни қолдан істеу керек екен, қалай қолдан істеу керек екенін сіздерге түсіндіріп алайын. Мінекей біздің келесі бір тағы бір дизайн түрін көрсетейін деп жатырмын достар. Мінекей бұл кезде уже бізге түсінікті. 5 жұлдызды ашып бізде өзімізге керекті бір басқа да функцияны таңдап аламыз. Мінекей басқа да функцияларды көріп жатсыздар. Бұл жерде біз үшбұрышты бір енді тағы штрихті басамыз. Штрихті басқан кезде іші ашылады. 4 бұрышын алып қойдық. Енді достар үшбұрыштыны таңдап көрейік қандай шығатын. Окей, үшбұрышын ала салайық. Окей, таңдалды. Мінекей дәл осылай түседі деген көрсетіледі сіздерге. Міндетті түрде ақ. Мінекей әр жерден жүргізіп өтеміз. Өзі дайын керемет дизайн сіздерге шығарып береді. Окей, бұл бір дизайн жасалды. Жанынан біздер қазір пустой слой ашып қазір біз түс таңдап алайық. Бізге сары түс қажет болады. Қазір ат жазатын жер, сіздерге ат жазатын жерді әрине 4 бұрышты фигуранты таңдаймыз. Келесі сары түс таңдаймыз. Окей, батырмасын басамыз. Және де сары түсті бір шеттен тартып шығамыз. Окей, енді бұны аст үстіне алмай кішкене бұл жерге, яғни видео бойы сіздердің логиндарыңыз немесе каналдың аттары немесе инстаграм жазылып тұратын жерді жазып қоямыз қазір. Мінекей әрмен қарай бізге фотошоп добавить фото деген функция бізге керек болады. Бұл жерге сіздер екі нәрсе қойсаңыздар болады. Біріншісі логотип немесе өздеріңіздің осындай суреттеріңіз, бірінші логотиптеріңізді, каналдың логотиптерін осылай қойсаңыздар болады. Көріп жүрсеңіздер бір каналдарда осылай қойылып тұрады достар. Сіздер бұны өздеріңіз қолдан ақ істеп алсаңыздар болады. Мінекей келесі сурет, өзіңіздің суретіңізді дәл осылай қойсаңыздар болады. Қасына инстаграмды басқа да жазып қойсаңыздар болады. Енді әрмен қарай ерайсер керек болады бізге. Окей, лед фото, қателесіп оқымасам, яғни керекті фотоны алыңыз деген мағына шығар. Окей, недавнидан галереяға кірсеңіздер де болады. Мына жерде мен көрсете салайын, бір фотоны көрсетем, әрмен қарай достар түсінікті деп ойлаймын. Окей, енді мына жерде ауто дегенді басамыз, аққа апарамыз. Аққа апарған кезде толық бір нені алып тастайды. Енді жаңа мен түсінген боларсыздар ақ функцияға неге жасаған. Мінекей сіздерге дайын рамка, финиш. Дәлше жаңағы біздің сақтаған басқа да функциялар тура осы жолмен істейсіздер достар. Киномастер, киномастерге кіріп әрмен қарай біздер киномастер ерайсерден көп қолданған достар. Егер түсінбей қалып жатсаңыздар ренжімеңіздер. Енді киномастерден біздер қазір осындай бір видеоға істейміз. Артишолық арманның видеосына қазір мысал ретінде алып көрсеттім достар, сіздерге қалай тұратынын көрсетемін. Слойға кіріп мультимедиаға кіресіздер. Мультимедиа немесе изображение біреулерді ашпауы мүмкін. Окей, ерайсердің ішінде сақталады. Мінекей көріп жатсыздар, сол жерден әрмен қарай ала бересіздер. Мінекей жаңағы біздің дизайнымыз, жаңа біз ішіндегі ақталып тастадық, енді ішінде сыртта бізге дайын рамкалар қалды. Достар, мен сіздерге жай ғана пиксартпен жасалу жолын көрсеттім. Бұны сіздер интернеттен іздесеңіздер неше түрлісі бар. Қазір мен сіздерге бұны видео түрінде көрсеттім. Видеоның соңында қазір мен жасаған өзімнің дизайндарымды көрсетпекшімін. Окей, әрмен қарай енді видеоны жіберген кезде көрінетін болады. Әрине мен қалай дейді достар, мен мына жерден қалай басталу керек екенін таңдап ала салыңыздар. Мінекей басы қалай басталады, мынау ең, осы ең дұрысы не қылады достар. Мен видео скрин жүргізген кезде видео қатып киномастер қатып дұрыс басылмайды. Егер
дұрыс көрінбей, яғни түсінбей жатсаңыздар, кешірім сұраймын деген. Бірден, яғни функциялар четко-четко көрсетпейді, видео қатып-қатып скрин жасалған. Окей, достар. Әрмен қарай басқа да функцияларды көрсете салайын. Арман сапиолда деп жазамыз да. Мына жерден бір керекті шрифт таңдай салайық. Так. Блоут, окей, мына жерден көк түсті таңдап, енді достар, енді мына жерде тура осылай жазылады деп көрсеткім келіп жатыр достар. Яғни осы жерде осылай жазылып тұрады деген. Тура бір әдемі дизайн болды, қызылға, ақ, көкке, ақ, яғни жоғары астында. Окей. Арман Сапиолда деп мына жерден фук шығады. Окей. Түсінікті деп ойлаймын ары қарап. Біздер басқа да функцияларды көрсетейік, жаңа қыздарға арналған функцияны көрсетейік мінекей. Егер сіздер қыздар қыз блогер болсаңыз, дәл осындай істесеңіздер болады. Және де мінекей тура соның үстінен басып қойып, мына жерден түстерін ауыстырсаңыздар болады. Білесіздер ғой, эффект беруді 3 домалақ функция бар, соны бассаңыздар эффект ауысады. Енді достар, оттенк света деген бар. Енді ол түстерді сіздерге бүйтіп шұқылап көрсетпей ақ қояйын, себебі киномастер шұқылап жүрген барлығы бұл функцияны беске біледі. Яғни енді осы жерден түс ауыстыруға болады деген мақсатпен көрсетіп жатырмын. Мінекей, дәл осылай. Өткенде негізі бұны мен біраздан бері жасайын деп жүрген едім, бірақ ұмытып кеткен болатынмын. Бір біздің топта оқырман қыз менің есіме салған болатын, осындай істеп көрсетіңізші деп. Мінекей, мынау біздің екінші функция, мінекей осындай алды астына рамка. Немесе өздеріңіздің логиндарыңызды майталап жазып тастасаңыздар да болады, кәдімгі тойдағы баннер сияқты майталап жазып тастасаңыздар. Мінекей, мынау соңғы жаңа мен жасаған дизайн. Ана жерге кішігірім қылып өздеріңіздің аттарыңызды жазып қойсаңыздар болады. Достар, мінекей енді мен фотомен жасалған, өзім жасаған дизайндарды көрсетіп біттім. Енді әрмен қарай мен интернеттен тартқан хромакей, яғни дайын дизайндарды көрсететін боламын. Мінекей достар, мен бұны біздің топтың видео записіне салам, кіріп скачать етіп алсаңыздар болады. Окей достар, әрмен қарай мінекей өзі кезекпен кезек шығып жатыр. Мінекей осының ішінен біреуін таңдап, егер сіздерге ат жазу, мінекей өзіңізді таныстыратын болсаңыздар, осындай астына тақырып жазып, яғни тегізеулер шығады. Мінекей пәленше сондай сондай деп астына жазылып шығады. Хромакей деген видеоны қолданып барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Білмесеңіздер көрсетіп кетейін, мен бүгін басында көрсетемді ұмытып кетіппін. Мінекей қыздың суреті, мінекей дәл осы функцияны үлкейтеміз. Мінекей қазір мен басып көрсетемін қай функция екен достар. Жасылдықты осылай туралап аласыздар. Мінекей бастым. Окей, көрдіңіздер, болды, артық еш нәрсе жоқ. Дәл осылай істейсіздер. Киномастер плюс Пиксар достар, жас видео блогерлер, жас видео істеушілер, яғни видеоға қызығатындарға бұл өте керекті мәлімет, өте керекті. Не видео рамка футаж деп іздесеңіздер де ютубтан көптеген нелер шығады, гуглден видео рамка немесе рамка для видео деп іздесеңіздер көптеген варианттар шығады. Достар, сіздерге пайдам тисе қуаныштымын. Сіздермен болған мен Мико Про, сау саламатта болыңыздар, келесі видеода кездескенше.